Елге танымал өнер адамдары қазақ күресінен боз кілемде бақ сынайды. Дода 22 наурызда Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт сарайында өтеді. Бұл туралы бүгін жоба ұйымдастырушылары баспасөз конференциясында айтты. Биыл жобаға 20 қатысушы іріктеліп алынған, 2019 жылдан бері өтіп келе жатқан дәстүрлі шарада үміткерлер 5 салмақ дәрежесі бойынша 4 топқа бөлініп, командалық сайыстарда белдеседі. Ерекшелігі жекпе-жекке кәсіби балуандар емес, еліміздің танымал азаматтар қатысады. Бұл жобаның негізгі мақсаты бұл қазақ күресін дәріптеу. Яғни елге белгілі танымал өнер жұлдыздары арқылы, сахна саңлақтары арқылы қазақ күресін дәріптеу. Бізде әр түрлі дәстүрлі өнер өкілдерінде шақырдық, айтыскерлерді, одан кейін жайдарманшылар, актерлар, әншілер бар, видеографтарды шақырдық елге танымал.